Саламатсыздар ма окуучулар, 8-чи сынып алгебра китабынын 1-27 эсебинчыгары. Бизге өрнекти ыкшамдандар делинген, олай болсо биз алдымен жакшанышын орундайбыз. Бизде мына 1-чи амал көбөйтүү амалы, бизде 2-чи амал болуп келет. Эндеше 1-чи амалды орундайтын болсок, биз алдымен ортак бөлүм беребиз. Мына жерге 2 плюс 1 деп беребиз, мына жерге 2 минус 1 деп беребиз, мына жерге плюсун да беребиз, минусун да беребиз. 2 минус 1 2 плюс 1. Ал енді жазайық. Бірінші амал. 2 плюс 1-ді 1-мен көбейтетін болсақ, 2 плюс 1 шығады минус. 2 минус 1-ді 1-мен көбейтетін болсақ, 2 минус 1 шығады. 2. Мына жері қосу 1 болады. Себебі 1-дің алдында минус бар, және де мына жерде минус бар. 2 минус бізге плюсті береді. Минус. Мынау енді біреуі минус 1 плюс е, бұл бізде формула x-тің квадраты минус 1-дің квадраты деген формула болады. Бөлінген 2 минус 1, 2 плюс 1 дегеніміз x-тің квадраты минус 1-дің квадраты деп жазылады формула бойынша. Кейін, ал енді қысқартайық. X пенен x жойылады, 1-ге 1-ді қоссам 2 болады. Минус x-тің квадраты жақшанышатын болсақ плюс 1. 1-дің квадраты бізде 1, е? Және де 1-дің алды минус, жақшаның алды минус, минус пен минус бізге 1-ді плюсті беріп тұр. Бөлінген x-тің квадраты минус 1-дің квадраты 1. Тең 2-ге 1-ді қоссам 3, минус x квадрат бөлінген x квадрат минус 1. Ал енді қайтеміз, 1-ші жақшамызға шыққан санды біз көбейтіп береміз x квадрат минус 1-мен. 2-ші амал көбейту амалын орындайық. 2 квадрат минус 1. Біз оны көбейтіп береміз. 1-ші жақшадан шыққан сан мен. 2 квадрат минус 1. Тең. Мына екеуі қысқарады. Сонда бізде қалады 3 минус x-тің квадраты. Вот міне осылай шығарамыз. Өте жеңіл екен. Келесі бізде 2-ші есеп. Алдымен 2-ші есебінің берілуін жазып алайық. M плюс 1. Плюс 1 бөлінген m минус 1. Бұл біздің екінші есебіміз. Бөлінген m минус m-нің квадраты бөлінген m минус 1. Бірінші амал бізде мынау, екінші амал мынау, үшінші амал бөлу амал орындалады. Тең, ал біз енді алдымен мына жерде ортақ бөлім берейік, бірінші амалды орындайық. M-ге береміз, M плюс 1-ді, 1-ге де береміз, M плюс A минус 1-ді, мынау да минус 1. Көбейтіп жазамыз. M-ді M минус 1-мен көбейтеміз, қосылған 1-ді M минус 1-мен көбейтеміз, қосылған 1. Бөлінген M минус 1. Тең. M менен M-ді көбейтеміз, M-нің квадраты минус. M менен 1-ді көбейтеміз, M плюс M минус 1 қосу 1. Бөлінген M минус 1. Тең. Мына жерде M менен M қарама-қарсы таңбалы сандар болғандықтан жойылып 0 болады. 1 мен 1-де дәл солай қарама-қарсы таңбалы сандар болғандықтан жойылып 0 болады. Сонда бізде қалады M-нің квадраты бөлінген M минус 1. Келесі бізде екінші есеп, екінші жақшаның ішін орындайтын болсақ, мына жерге дәл солай ортақ бөлім береміз. M минус 1-ді береміз. Көбейтіп жазайық, M-ді көбейтеміз. M минус 1-мен азайтамыз M-нің квадраты. Бөлінген M минус 1. Тең. Жақшаны ашамыз, M мен M-ді көбейтеміз. M-нің квадраты минус. M-ді 1-мен көбейтеміз. M минус m-нің квадрат бөлінген m минус 1. Тең. Мына екеуі қарама-қарсы таңбалы сандар болғандықтан жойылып 0 болады. Сонда бізде қалады минус m бөлінген m минус 1. Вот осылай. Енді біз қайтеміз, бірінші жақшадан шыққан санмен екінші жақшадан шыққан санды өзара бөліп береміз. Бізде бірінші жақшадан мынау шыққан болатынды жазайық. Ендеше үшінші амал, m-нің квадраты бөлінген m минус 1 бөлінген
Екінші жақшадан бізде мұнан шыққан. Минус m бөлінген m минус 1. Тен. Таскамызды жоғары. Кішкене көтеріп алайық. Бөліламалын орындағанда біз қайтеміз. Бірінші бөлшекті қалпынша жазамыз. Ендеше жазайық. M квадрат бөлінген m минус 1. Екінші бөлшекті көбейтіп отырып, алынмен бөлімінің орындарын ауыстырамыз. Ендеше ауыстырамыз. Осылай. Тен. Қысқартатын болсақ, m минус 1 менен m минус 1 қысқарады. M менен m-нің біреуі қысқарады. Сонда бізде қалады минус белгі және де m. Вот міне осылай шығарамыз. Өте жеңіл есеп. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментарий қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.